Ашық аспан астында ұйықтағанға не жетсін? Есек емеспін бе? Далада туып өстім. Далада ұйықтай берем. Жападан жалғыз есік алдында отырам ғой осылай. Соқа басым сопиып. Саған сыртта отыр деп айттым емес пе? Сыртта отырмын ғой енді. Иә, мырзалар. Фермадан тым ұзаққа кетіп қалдық. Бірақ бізде таңдау да жоқ қой. Бұрынғы үйімізге жетпейді, бірақ соншалықты жаман да емес. Мынау жұмсақ жайлы төсек екен. А, столдың ба? Ірімшік тауып алдым. А, Тауиснай. ай. А, Басқан сен бе, Гордон? Қайдан біліп қойдың? жетер енді. Үйіме келіп баса көктегендеріңе жол болсын. Жоқ, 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 мына қызды үстелдің үстінен әкетіңдер. Енді қайда қоямыз? Төсегің бос емес. А? Не керек? Ми батпақтың қақ ортасында тұрам. Тақтайшаларға ескертіп жазып қойдым. Құбыжық дәуімін. Өздерің тыныштық бермейтін болдыңдар ғой. Жоқ, жоқ. О, жоқ, жоқ, жоқ. Ха! Қой дедім ғой. Итерме деймін. Бұл менің батпағым. Менің. Менің батпағым. Қане тайып тұрыңдар бұл жерден. Бірде біреуіңді көрмейтін болайын. Құрыңдар. Жүріңдер, Қане. барайық. Жүріңдер. Жоқ, жоқ, ондай емес. Ол жаққа емес. Маған несіне бажыраясың? Оларды мен шақырғам жоқ. Құдайым ау, бізді мұнда ешкім шақырған жоқ. Не? Бізді мұнда күштеп жіберді. Кім жіберді? Лорд Фаркуат қаһарына мініп қорқытты. Сосын бұйрыққа қол қойып бізді жер аударды. Ха, жарайды онда. Ол Фархуат дегенің қайда екенін кім біледі, а? Мен білем. Қайда тұратынын мен білем. Басқа кім біледі? Қайдан табуға болатын білетіндер бар ма? Мен білем. Басқа білетіндер бар ма? Мен білем. Мен таңдасаңшы. Жарайды, жақсы. Ал енді ертегі кейіпкерлері мұқият тыңдаңдар. Бұл жерге келіп алып емін еркін жайғасам деп ойламаңдар. Сендерге ресми түрде ескертіп тұрмын. Тап қазір сол Фархуатқа барып бұл мәселені бір жақты етем. Сендер қалай да келген жақтарыңа қайтасыңдар, естеріңде болсын. Көп рахмет сізге. О, ей, сен менімен бірге барасың. Жақсы, өзімнің де күткенім осы еді, достым. Шрек пен Есек, жан достар, ертегі патшалығының қорғансыз тұрғындарына көмектесу үшін қалаға аттанады. Қандай керемет, апарға аттанып Ай! барамыз. Ай, ай, ой! Бірге әндетейік, Шрек. Айырылмас біз достармыз. Әндетпе деп айтқанымды ұмыттың ба? Ысқыруға бола ма? Жоқ, Ал ыңылдасамшы? жарайды, ыңылдаймын. Болды жеткілікті. Енді өзі де бұлбұлдай сайрайды. Жүгір, жүгір желдей жүйткі. Жете алмайды ешкім де. Мен тоқаш адаммын. Сен құбыжықсың. Жоқ, құбыжық мен емес, мына сен. Сен сосын құрып кеткір ертегі кейіпкерлері тыныш өмірімнің астан кестеңін шығардыңдар. Жаның барында айт, қалғандар қайда? Тфу, же одан да. Қалай дегенмен әділ болуға тырысып бақтым, оңбағандар. Шыдамның да шегі бар. Қане, айт деймін, олар қайда? Әйтпесе. Жоқ, жоқ, жоқ. Түймелеріме тиіспе. Кәмпит түймелеріме тиісе көрме. Жарайды, айт, қане, оларды кім жасырып отыр? Жарайды, айтайын. Сен наубайшыны танисың ба? Наубайшы дейсің бе? Иә, наубайшы. Иә, наубайшыны танимын. Друри көшесінде тұратын ба? Иә. Соған тұрмысқа шыққан болатын. Наубайшыға ма? Иә, наубайшыға. Наубайшыға тұрмысқа шыққан ба? Тақсыр ием, біз оны таптық. Енді не күтіп тұрсыңдар? Тез алып келіңдер.